Сәлем, помидор тұздық. Бүгін помидор тұздайтын боламыз. Ең алдымен бізге банкілерімізді жуып, тазалап, парға парлап аламыз да, помидорларымызды жуып, тазалап, осылайынан банкілерге саламыз. Укроп саламыз арасына, әрқайсысына. Помидорлар нығыздап, арасы бос орын қалдырмай салып жібереміз. Помидорларымыз езілмеген, қаттылау болу керек және таза піскен болу керек. Әрқайсысына 2 бастан чеснок салып шықтым, 2 ұштықтан. Және лавролистен 2-2 жапырақтан салдым, қара бұрыштан азырақ-азырақтан салдым. Сосын бізге помидордың суы қажет болады. Суын қайнатып, үстіне құямыз. Помидордың езілген суы. Бетін жауып, сәл суығанша күтеміз. Қол күймейтіндей болып суыған кезде, осыны қайтадан ыдысымызға құйып шығамыз. Қайтадан барлығын құйып шықтық. Каналға тіркелуді ұмытпаймыз арасында. Енді оны тағы да қайнатамыз. Тағы қайнатып, екінші мәрте құйып жатырмын. Тұзды осы суына саласыздар. Тұзды осы суына салып, дәміне қарай, екінші мәрте қайнаған кезде қайтадан банкілерімізге құйып шығамыз. Болды, осымен бітті. Бетін жақсылап жабамыз крышкамызда. Қош сау болыңыздар.